Өңірлерде шешілмей тұрған проблема шаш етектен. Баспананың жоқтығы, кадр тапшылығы, жұмыссыздық, жолдың нашарлығы, ауызсу мен интернет сапасы. Ауылдағы ағайынның тұрмысы алаңдатарлық жағдайда. Бүгін сенат депутаттары мен үкімет бір қатар мәселелерді көтеріп шешудің жолдарын қарады. Толығырақ әріптесім Ақбота Базарбай тарқатады. Бүгін үкімет сағатында аймақтардың дамуы талқыланды. Парламенттік тыңдалым әдеттегідей министрлердің мінсіз есебінен басталып, депутаттардың кем-кетікті жіпке тізіп сынауымен өрбіді. Сенат төрағасының өзі бірқатар мәселелердің басын ашып, халықтың 5%-ке жуығының табысы күнкөріс деңгейінен төмен екендігін айтты. Если посмотреть на структуру занятости, халықтың жұмыспен қамтылу құрылымына қарасақ, 5 миллионға жуық адам, яғни еңбекке жарамды санаттың жартысы өнімділігі төмен еңбекте жүр. Халықтың әл-ауқатын арттыруға мүмкіндік беретін шешімдердің бірі микро және шағын кәсіпкерлікті дамыту болып есептеледі. Шешілмей тұрған мәселенің барлығы дерлік ауылды аймақтарда. Әлі ауызсуға жармай отырған елді мекендер бар. Ауылдық елді мекендерде пайдаланушы қызметтердің болмауы және жұмыс істеп тұрған кәсіпорындардың материалдық техникалық базасының тозуы болып табылады. Нәтижесінде салынған су құбыры желілері әкімдер аппараттарының балансында қалады. Не өздерінің тікелей міндеттемелерін орындамайтын бейінді емес кәсіпорындарға немесе ұйымдарға сенімгерлік басқаруға беріледі. Жол мәселесі де назардан тыс қалған жоқ. Сенаторлардың сынынан кейін үкімет басшысының орынбасары биыл 3000 шақырым жергілікті маңыздағы жолдар жөнделеді деді. 2023 жылы 7000 республикалық маңызы бар жолды және 3000 шақырым жергілікті жерлерді қайта құру және жөндеумен қамту жоспарлануда. Жоспарланған шаралардың нәтижесінде транзит көлемі 30%-ке артады. Жалпы заманауи көлік инфрақұрылымын құру еліміздің транзиттік әлеуетін арттырып, аймақтардың байланыс жақсартады. Соңғы 10 жылда солтүстік шығыс орталық өңірлерден халық үздіксіз көшуде. Әсіресе шекара маңындағы аймақтар қаңырап бос қалуда. Себебі жол, интернет, инфрақұрылым жоқ. Сын мен сұрақтың астында қалған үкімет 3,5 мың ауылдың инфрақұрылымы республикалық бюджет есебінен жаңартылып, ауыл ел бесігі жобасы бойынша 736 ауылды көркейту үшін 143 миллиард теңге бөлінеді деді. Ал жайлы мектеп және ауылдық денсаулық сақтау саласын жаңғырту жобаларына 2,8 триллион теңге қаралмақ. Ақбота Базарбай, Ернұр Қалелов, Астана Таймс.